Қазақ халқы шай ішкенді ерекше жақсы көреді. Тіпті шай мен шайдың арасында да шай іше береді ғой біздің халық. Шайды рахаттанып, тамтанып, сүйсініп ішетіндердің қатарынанмын өз басым. Енше бүгін бойыңызды жазып, шаршағаныңызды басатын пайдалы сусынның үйде дайындалу жолын көрсетейін. Ол үшін бізге лимон, апельсин және жалбыз қажет болады. Кез келген қарапайым шайды алсаңыз болады. Мүмкін сіз көк шайдың атасыз. Лимондарымызды аламыз. Лимонның құрамында көптеген біздің ағзамызға өте пайдалы дәрумендер бар. Себебі лимон қышқылы антисептикалық қасиетке ие. Сол себепті ол біздің ағзамыздағы токсиндерден, керек емес қоқыстардан, шлактардан тазалайды. Лимонды салып болғаннан кейін енді апельсинді саламыз. Апельсиннің құрамында да көптеген дәрумендер бар. Және апельсиннің құрамында кальций біздің сүйегіміздің қатаюына көп әсер етеді. Және ескерту, егер сіздерде цитрусқа аллергия болса, онда сіздер бұл шайға кез келген өзге де жеміс түрлерін қоссаңыз болады. Жалбыз жапырақтары да емдік қасиеті өте мол. Мысалы, бұрында жалбыз жапырақтарын бас ауруына қолданған екен. Мінекей, лимонымызды, апельсинімізді және біз жалбызымызды салып алдық. Енді кез келген шайымызды саламыз. Мен қара шай мен көк шай араласқан емдік шөптері мол шайды дайындап алып келдім. Шайымызды салып болғаннан кейін ыстық қайнаған суымызды құямыз. Мінекей, ыстық суымызды құйдық. Негізі Қытайда ең алғаш шай медициналық мақсатта қолданылған екен. Ең алғашқы адамдар шайды ішпей, оны уланған кезде емдік шөп ретінде қолданылған. Және ескеретін жағдай, негізі біздер қазақтар шайды қайнатып алып ішкенді жақсы көреміз ғой. Ал ол денсаулыққа зиян екен. Шайды дайындағаннан кейін 5-10 минут шайдың суығы үшін күтуіміз қажет. Енше 5-10 минут күте тұрайық. Мінекей біздің хош иісті шайымыз дайын болған сияқты. Тіпті иісі мұрынды жарады. Құйып көрейік, дәмін көрейік қандай болды екен. Жалбыздың дәмі мен лимонның дәмі және апельсин біздің шайымызға өте керемет дәм беріп, сондай бір үйлесімділік беріп тұр. Тіпті шай ішкеннен кейін менің көңіл күйім көтеріліп, ән айтқым келіп кетті. Шай ішіп жүрші көрермен, мені сынған тәсілмен.